Атыраудағы тұрғын үйлердің бірінде газ жарылды. Салдарынан бір адам қаза тауып, тағы бірінің денесін қатты күйік шалған. Оқыс жағдай туралы толығырақ әріптесім Эльвира Рақымжанқызы тарқатсын. Жұлдыз ықшамауданындағы оқыс жағдай демалыс күні тіркелген. Тұрғын үйдегі жарылыстан бір баспанадағы екі бірдей адам қатты күйген. Бірден ауруханаға жеткізілген қос тұрғынның бірі қазір ауыр халде. Ал 48 жастағы әйел медициналық мекемеде тіл тартпастан көз жұмды. Атырау облыстық ауруханасының қабылдау бөліміне денелерін күйік шалған екі науқас келіп түсті. Денесін 90% күйік шалған, өте ауыр жағдайда қабылдау бөлімінен реанимация бөліміне көтерілді. Ер адам 73 жылы туылған, жағдайы ауыр, түскен бойда қабылдау бөліміне реанимация бөліміне жатқызылды. Әйел адам 74 жылы туылған, жарақатының ауырлығына байланысты денесінің 90% күйік шалуынан қайтыс болды. Бүгінгі таңда ер адам 73 жылы туылған, реанимацияда емін алып жатыр. Әзірге жарылыстың нақты себебі белгісіз. Жауаптылар адам өмірін жалмаған жағдайға газды ауа қоспасы себеп деп болжау отыр. Дежурную службу департамента ПЧС. Атырау облысы төтенше жағдайлар департамент қызметкерлері шақыру орнына жеткен кезде жалпы ауданы 50 шаршы метр болатын уақытша тұрғын үйде газды ауа қоспасының салдарынан жарылыс болғанын анықтады. Жарылыс нәтижесінде шатырдың құлауы, тұрмыстық заттардың және үйдің керме төбесінің жануына әкелді. Айта кетейік, өртті сөндіруге төтеншеліктерден 9 қызметкер мен 2 техника жұмылдырылды. Эльвира Рахымжанқызы, Айбек Байзақ, ТДК 42, Атырау облысынан.